Астана марафон 2021 халықаралық шарасы ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылып отыр. Пандемияға байланысты жарысқа қатысушылар саны шектеулі және тек екпе алған азаматтар ғана бақсынасады. ТМД елдерінен шамамен 5100 желая қатысады. Қазір тілшіміз Наргиз Бекмағанбетова марафон өтіп жатқан жерден студиямен тікелей байланысқа шығып тұр. Наргиз, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Қайырлы таң, Марал. Қазір біз Экспо маңында тұрмыз. Бұл жерде Астана марафон 2021 халықаралық марафоны өтіп жатыр. Қазір бірер минуттан кейін 10 шақырымға мәреге жеткен жеңімпаздарды марапаттау рәсімі өтіп жатыр. Жалпы бұл марафон биыл ерекше, себебі екпе алған азаматтар ғана қатыса алады. Сондай-ақ осы 3000-ға жуық адам қатысты. Қазір жанымда ұйымдастырушылардың бірі тұр. Сәлеметсіз бе? Бүгін 26-шы қыркүйек, бүгін керемет күн, марафон, керемет позитив, міне көріп тұрсыздар. Қазір 10 километрге жүгіріп келді, әкімдік қолдап марапаттады. Қазір 42 километр жүгіріп келеді, алла амандығын берсе. Қазір күтудеміз спортшыларды. Жалпы жүлде қоры қанша? Жүлде қоры бірінші орынға 200 мыңнан астам. Бірінші орынға жаңа награждение болды, көрдіңіздер ме? Ал қандай да ерекшеліктер бар ма? Биылғы ерекшелік өте көп. Өздеріңіз білесіздер, 2019 COVID-19-дан бастап мынадай масштабты бір спорт іс-шара өткен жоқ. Міне ол 2 жылдан кейін бірінші шарамыз. Енді бұл іс-шара спорт болғанымен де бұл мерекелік спорт іс-шара деп айтса болады. Рахмет сізге. Жалпы хабарымызды жалғастырамыз. Айта кетейін, биыл бұл марафон ерекше, себебі қола статусына ие. Сондай-ақ осы марафоннан жиналған барлық қаржы қайырымдылыққа жұмсалады. Астана марафон 2009 жылдан бастап қайырымдылық ұйымдарына 37 миллионнан астам қаражат аударған. Марал, әзірге ақпарат осы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Наргиз. Елордада өтіп жатқан марафон жайлы баяндаған әріптесім Наргиз Бекмағанбетова. Хабарымызды жалғастырамыз.